Камера бар сияқты, бір кнопка бар сияқты шақыратын. Басып көреміз ба? Давай, пайда болатын шығар қайтадан. Чик, чик, чик. Достар, қалайсыздар? Біз бөпеміз екеуміз отырмыз. Мен енді тірліктерімді, жұмыстарымды жасайыншы десем, қолым босамай тұр. Мә, бала бағып беретін біреу болса екен. Ер жігіт те жоқ. Ту, кімге бақтырсам екен баланы? Мә, білмей отырмын. Тастап кетейін десем, қорқып тұрмын. Ей, кім мынау қағып тұрған? Достар, біреу есікті қағып тұр. Мама, сіздер кімсіздер? Куромисіздер ма? Не үшін келдіңіздер біздің үйге? А, менің жаңағы тілегімді естіп қойдыңдар ма, не сендер? Сендер сонда Куроми елінен келдіңдер ма? Мә, достар, қараңыздар, мыналар менің бөпемді бағуға келіпті. Куроми елінен келіпті ғой. Мә, ойыншық алып келдіңдер ма еще? Достар, қараңыздар, мәссаған, шын Куроми сияқты екен. Шынымен Куромисіз ба? Кәне, ұстап көрейінші мен. Бай, шынымен Куроми екенсіз ғой, иә? Мә, достар, қараңыздар, әдемі көйлегімен, Куроми прическасымен күшті болып келіпті. Мынау сенің сіңілің ба сонда, Куроми? Мә, Куромисің ба сен де? Мә, мына қараңыздар, мына өзіне ұқсайтын розовый ойыншық әкеліпті. Сен сонда бөпеге әкеліп тұрсың ба, Куроми? Бөпеге әкелдің ба? Бөпеге ойыншық алып келдіңдер ма? Мә, иә, осы бөпем ғой менің. Ту, қарайтын адам таба алмай отыр едім. Жақсы болды ғой сендердің келгендерің. Мә, мә, кімге қаратсам деп отыр едім. Сендер сонда қарай тұрыңдар, мен жұмысымды жасап келейін, иә ма? Иә, бөпеге қарай тұрыңдар, мен деген жұмысымды жасап келейін. Достар, жақсы болды ғой. Мына екі Куроми менің тілегімді орындап қойды ма, естіп қойды ма? Үйге келіп тұр бөпені қарауға. Вау, қараңыздар, жақсы болды ғой. Иә, мама, бөбекке қараймын. А, бөпеге қарайсыңдар ғой, иә? Қарай, сен де қарайсың ба? А, кеттім онда мен. Давайте, бөпеге қарап қойыңдар, иә? Менің де күшті нянялар келді маған деген бөпені қарауға. Куроми нянялар келді. Мәссаған, жақсы болды ғой. Кеттім, иә, сендер қарай беріңдер. Жақсы болды ғой. Әкеңіз бөпен көлімен ана так. Давай! Сок. Мен алансек. Ей, не істеп жатсыңдар? Ойнатып жатсыңдар ма? Молодец, рахмет сіздерге. Мен деген бүткіл жұмысымды жасап алдым. Сен, ей, сендер не, менің бөпемді Куромиға айналдырып жібергенсіңдер ма, не? Неге сендер өздерің бөпелерің қылып алайын деп тұрсыңдар ма сонда? Оля, алып кетейін деп тұрсыңдар ма, не? Ей, алып кетпеңдер ғой, менің бөпем ғой. Мен сендерге әшейін қара деп айттым ғой тек қана. А? Бөпем. Ол менің бөпем ғой сендер. А? Достар, мыналар дегенше менің бөпемді Куромиға айналдырып жіберіпті. Не мынау енді, а? Қалай мына Куромиға айналдырып жібергенсіңдер? Сендер сонда алып кетейін деп тұрсыңдар ма? А? Менікі ғой ол, мен қалай, не істеймін сонда? Мен әшейін қара деп айттым ғой сендерге. Бермеймін мен бөпемді. Менікі ол. Менікі ол. Менікі. Менікі. Қараңыздаршы, достар, мынау бермей жатыр маған. Ей, айналдырып бер тез менің бөпемді өзімнің бөпеме. Бол, тез. Куромидан айналдыр. Басқа бөпеге барыңдар, бар. Ей, тұр былай, менің бөпеме таласып жатқан несі мыналар деген? Менің бөпем ол. Мына екеуін қараңыздаршы, достар, таласып жатыр. Мен ше, ер жігітке звондайыншы, ол ер жігіт қаяқта екен? Кетіп қалған ғой, өзінің ағасы бар оның деген. Мен ер жігітті шақырып келейінші, қаяққа кетті екен ол деген? Ту, бір далаға ойнап кетті ау деймін. Мен қазір ер жігіт шақырып келем. Сендер кете беріңдер сосын. Керек емес маған Куроми болып, бөпені Куромиға айналдырып бағып жатқан несі? Ше, жаңа ше, бөпені қарай тұрсын деген ғой мен ше. Сөйтіп үйге екі Куроми қыз келеді. Сөйтеді да, бөпені қараймыз дейді. Қаяқта мыналар? Жоқ болып кетіпті ғой. Сен келем дегенше қарай тұрсын десем. Ер жігіт, қаяқтан мыналар? Мына қара. Зат ободоктарын, сумкасын бәрін тастап кетіпті. Очки тастап кеткен даже. Ей, мыналар біздің бөпемізді ұрлап кетіпті, ер жігіт. Мама, мама, сен дұрыс қарамайсың ба мен келем дегенше? Енді мен деген бүткіл жұмыстарым тұр, не істеймін енді? Мына қарасаңдаршы, мына Куромидің орнын алып тастап, ана мынандай қылып тастап кетіпті. Бөпені алып кетіп. А? Мынаның бәрін шашып кеткен, заттардың бәрін. Мына жақта памперстердің бәрін шашып кеткен. Не істейміз енді? Үйге камера қою керек еді, иә. Ту, қайқа кетті екен олар? Мә, бір ше, не істейміз енді? Артында камера бар сияқты, бір кнопка бар сияқты шақыратын. Басып көреміз ба? Давай, пайда болатын шығар қайтадан. Чик, чик, чик. Ей, біздің бөпеміз қайда? Мыналар келді, достар. Біздің бөпеміз қайда? Бөпеміз қаяқта? Қайда біздің бөпеміз? Біздің бөпемізді ұрлап кеттіңдер ма, не? А, не анау, не қойып кеткенсіңдер? Ей, бөпемізді қайтарыңдар біздің, иә. Мен сендерге күшті сыйлық беремін сосын. Давай, мен сендерге күшті сыйлық берейін, сендер конфет берейін. Сендер біздің бөпемізді қайтарыңдар, мақұл ма? Иә, бол. Сендер бірінші бөпені әкеліңдер, сосын мен сендерге конфет беремін, бол. Иә, бол енді, бөпемізді әкеліп бер. Келдің ба, жаным? Біздің бөпеміз келді, достар. Ей, сендер қайтыңдар енді өз елдеріңе. Бұлар, қайтыңдар өздерің елдеріңе. Ту, мына бұзық Куроми екен мынау деген ше, жылай беретін Куроми екен. Бөпеге үйренісіп қалып, біз де ұстап көрейік деп жылап жатыр. Сен бөпені ұстағың келген екен ғой, иә? Осында қалаларың келіп тұр ма? Не істейміз, мыналарды асырап аламыз ба, ер жігіт? Куроми бөпе болып жүре берсін да біздің үйде онда, иә. Сендер онда ақылды болсаңдаршы, иә, ондай жасамаңдар енді, бөпені алып кетпеңдер біздің, иә. Давай, сендер біздің бөпелеріміз боласыңдар ма? Жарайды онда, сендерді асырап аламыз, иә. Ер жігіт, сен қарап отыр мыналарға, иә, бақылап отыршы, иә ма? Ей, ер жігіт, енді сен кетіп қалма, иә ма? Иә, сен оқы, қарап отыр, мына екеуін аңдып отыр, мына екеуін деген. Давай, жинаңдар бұл шашқан жерлеріңді сендер. Куромилар, Куромилар, сендер мамаларың жоқ па? Сендер өздерің Куроми елінен келіп тұрсыңдар ма сонда? Жарайды, сендерді іздемесе, онда біздің үйде қала беріңдер сендер, мақұл ма? Жарайды онда. Қазір сендерді күшті біздің достарымызбен таныстырамыз, иә. Далада достарымыз бар, иә, күшті күшті қылып ойнаймыз, иә. Мама, алып қала берейік. Иә, алып қала берейік ендеше. Бірақ мыналар бұзық сияқты. Бұзық болсаңдар, қуып жіберемін қазір. Онда тыныш отырыңдар, иә ма? Дос болыңдар, танысыңдар. Ер жігіт, сен тек Куромиға айналдырып жіберіп жүрмесін. Аха, міне, ойына ақылды Куроми болып жатыр уже, көрдіңіздер ма, достар? Жинастырып жатыр. Не болды, ер жігіт? Жара болып қалды ма аяғың? Мына Куроми не істеп жүр? Қазір мен бөпеге тамақ беріп алайын, сосын сендер қарайсыңдар, иә ма? Аха, жақсы. Қараңыздар, менде екі Куроми көмекші болды. Менің айтқанымды істеп, екеуі жинап жатыр. Қазір бала қараймыз дейді. Ер жігіт бізге жақсы болды, иә. Күшті екі Куроми көмекшіміз пайда болды біздің деген, мә. Вау, рахмет, Куромилар. Біздің үйде мәңгі тұра беріңдерші сендер. Достар, қараңыздар, уже ер жігіт пен мына кішкентай Куроми дос болып алыпты. Шоколад беріп қойдың ба еще? Ойбай, екеуі дос болып қалыпты ғой. Менде шоколад істесін. Иә.